Өңірімізде карантин режимі кезең-кезеңімен жеңілдеп, облыс тұрғындары қалыпты өмірге оралуда. Облыстағы көптеген әлеуметтік маңызы бар нысандардың жұмысы қайта жанданды. Сонымен қатар науқастар емделген карантиндік госпитальдер жабылып, дәрігерлер қауымы үйлеріне оралып жатыр. Отбасымен қауышқан ақхалаттымен тілшіміз сұхбаттасып қайтты. Виолетта Буланова жалпы тәжірибелік дәрігер. Ол COVID-19 жұқтырған науқастарды емдеп, асты үстіне түсіп күткен ақ халаттылардың бірі. Дәрігер госпитальдық карантинде 12 сағаттық ауысым бойынша бір айдан аса уақыт болды. Басында біз өз бөлімшемізде карантинде болдық. Кейін 13 сәуірде қонақ үйге көшірді. Барлығы жылдан болды. Туыстарым мықты қолдау көрсетіп көмектесті. Менің мамандығымды біледі. Кез келген уақытта аяқ астынан бәрі өзгеріп кетуі мүмкін. Жас маман болғанымен оның кәсібилігінің арқасында госпитальдағы ондаған науқас вирустан айықты. Оның айтуынша отбасынан алыста болу ең алдымен моральдық жағынан ауыр тиген. Оның үстіне 5 жастағы ұлын қатты сағынған. Морально, конечно, было тяжело, это первое время. Алғашқыда 2 апта аралығында моральдық жағынан қиын болды. Кейіннен үйреніп кеттік. Бұл біздің мамандығымыз, біздің парызымыз деп білдік. Отбасымызбен кездесуді асыға күттік, қатты толқыдық. Үйде мені жолдасым мен ұлым күтті. Бір ай емес көп уақыт бойы көріспеген сияқтымыз. Виолеттаның ұлы Диамид анасымен кездескен сәтін тебірене еске алды. Ана пришла, ярко двери. Мен анамның келгеніне қатты қуандым. Есікті ашып, анамды қарсы алдым. Дәрігер 1-2 күндік демалыстан кейін жұмысқа қайта кірісті. Сырқат жандарға ем-дом жасау үшін одан әр жалғастыруды. Айта кетерлігі, Павлодар облысында қазіргі уақытта инфекция жұқтырған 149 адам дерттен айықты. Тағы 37 адам госпитальда ем қабылдап жатыр. Айгерім Бозамбаева, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.